Облыста төтенше жағдайлар департаменті мамандары су тасқынының алдын алу жұмыстарын бастап кетті. Себебі қазірдің өзінде Сергеев су қоймасы 88%-ға, Петропавл су қоймасы 89%-ға толыпты. Метеорологиялық болжам басай, өңірде биыл су тасқынының қаупі жоғары. Бұл туралы бүгін төтенше жағдайлар департаменті мамандары өңірлік коммуникациялар алаңында айтты. Қазіргі уақытта өңірде 6000-нан астам тұрғыны бар, 79 елді мекен көктемде су астында қалуы мүмкін. Тағы 92 ауыл мамандардың бақылауында. Облыста су тасқынының алдын алу үшін арнайы штаб құрылған. Оның құрамына 484 маман мен 155 техника кіреді. Жағдай нашарлайтын болса, олардың саны да бірнеше есеге өседі. Ауылдарда су басу қаупын азайту мақсатында 780 мың метр текше қар шығарылды. Местными исполнительными органами тоже предусмотрено. Өңірде су тасқынына қатысты жағдай нашарлайтын болса, жергілікті атқарушы органдар 2000-ға жуық маман мен 1478 техника жұмылдырылады. Қазіргі уақытта 687 тонна жанар жағармай мен 24 мыңнан астам қап дайын.